Алдағы үш тәулікте жауын-шашынды ауа райы сақталады. Тек елдің батысы мен солтүстік батысында ғана күн ашық. Республикамыздың басым бөлігінде атмосфералық ағымдардың өтуіне байланысты жауын жады. Кей жерлерде тұман түсіп, көктайғақ болады. Желдің екпіні секундына 15-20 метрге дейін жетпек. Астана қаласы бойынша 7-ші қарашада ауа райы жауын-шашынсыз болады. Түнде және таңертең тұман күтіледі. Ауаның температурасы түнгі уақыттарда 0-2 градус аяз, күндіз 1-3 градус жылы болады. 8-ші қарашада күндіз жауын-шашын күтіледі. Алматы қаласы бойынша 7-ші қарашада күндіз жауын-шашын болады. Түнде ауа температурасы 3-5 градус жылы, күндіз 9-11 градус жылыны көрсетеді.